Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаздауысты Қазыбек бидің 150 жылдық мерейтойына арналған халықаралық конференция қонақтары тарихи тұлғаның ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Конференция жұмысы Қарағанды мемлекеттік университеті қабырғасында жалғасты. Теміртаудағы нөмірі 2-ші жылыту электроорталығының қызметі шенеуніктерді алаңдатып отыр. Аталмыш мәселе облыс әкімдігіндегі аппарат жиында қарастырылды. Шахарымызда Қарағанды облысы әкімінің жүлдесі үшін жайдарман ойын өтті. Жастардың бар жанарын жаулаған көңілділер мен тапқырлар сайысына биылғы жылы республикамызға танымал командалар да қатысты. Қаздауысты Қазыбек би Келдібекұлының туғанына биыл 350 жыл. Би бабамыздың мерейтойын тойлау шараларын ауқымды легі мемлекет қайраткерінің ескерткішінің алдына гүл шоқтарын қоюдан басталды. Тарихи тұлғаға тағзым етуге Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев пен қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері сондай-ақ жоғарғы оқу орындарының студенттері қатысты. Қазыбек би ескерткішінің алаңында ұйымдастырылған шара барысында облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев бастаған бір топ делегация ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Жиынға қатысушылар белгілі мемлекет қайраткерінің қазақ елінің қалыптасуына зор үлес қосқанын тілге тиек етті. Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би біздің халқымыз үшін мәңгілік сүйікті адамдарымыз. Осы кісілердің арқасында 300 жыл жоңғарлармен соғыста тасталқан шығарған біздің халқымыз ер халық болды. Қазыбек бабам бізге үлкен өсиетін қалдырып кетті. Бұл кісі дана болды, білгір болды, дипломат болды. Оның үстіне 20 жылдан артық қолына қылыш ұстап жоңғарлармен соғысып қанын төкті. Естеріңізге сала кетейік, ағымдағы жылдың 21 сәуір күні Қазыбек бидің 350 жылдық мерейтойына орай ғылыми мақалалар жинағы жарыққа шыққан болатын. Салтанатты шара барысында белгілі тарихшы Мақсат Алпысбек мерейтой аясында қандай шаралар атқарылғанын атап өтті. Қазыбек би бабамызға арналған энциклопедия шықты, жарық көрді. Қазақ тілінде, орыс тілінде, екі тілде шығарылды. Қаздауысты Қазыбек би бабамыз 18-ші ғасырдағы қазақ тарихындағы ең ірі тұлғалардың бірегейі. Тек би ғана емес, ол қолына жаңа Болатбек ағамыз айтқандай қылыш ұстап, жауға қарсы шығып, жауды шапқан батыр болған. Әлі күнге дейін Қаздауысты Қазыбектің оқыған жерлері, алған білімі туралы нақты дерек жоқ. Дегенмен ел аузындағы әңгіме аңыздар мен биден жеткен шешендік сөздер оның өз заманында білімді де жетелі, әділ де көреген, батыл да батыр адам болғандығын айқын аңғартады. Әділдігі мен алғырлығы үшін Тәуке хан Қазыбекті орта жүздің бас биі еткен, сондай-ақ Әбілмәмбет, Абылай ел билеген кезеңдерде мемлекет басқару ісіне жиі араласып, ішкі сыртқа саясатта ақыл-кеңестер беріп отырған. Айдана Неспай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Олы қазақ ойшылы Қазыбек бидің қызметі мен шығармашылық мұрасы қоғамдық сананы жаңғыртудың маңызды фактор атты тақырып аясында Қарағанды мемлекеттік университетінде халықаралық конференция бастау алды. Мұнда Ресей, Өзбекстан, Түркиядан келген шетелдік ғалымдар қатысты. Қазақтың ұлы ойшылы сөз шебері Қаздауысты Қазыбек бидің 150 жылдығына арналған шаралардың ішінде ең ауқымдысы осы болды. Себебі жыл басынан айтылған би бабамызға арналған кітаптар жарыққа шықты. Қаздауысты Қазыбек бидің 150 жылдығына арналып бірден 3 кітап басылып шықты. Бүгінгі жиынға осы кітаптардың авторлары да қатысты. Олардың бірі Қарағанды облыстық бейнелеу өнері музейінің директорының орынбасары Темірғали Аршабеков, тарихшы мерейтой қарсаңында Еуразия ұлттық университетінің профессоры Мақсат Алпысбекпен бірлесе Қаздауысты Қазыбек би және оның тарихи заманатты кітапты жарыққа шығарды. Автордың айтуынша, бұл оқулықта тарихта аталатын әріптермен жазылатын бидің барлық еңбектері көпшілік оқырман үшін ыңғайлайтып берілген көрінеді. Бұл кітаптың негізгі мазмұны, мақсаты 18-ші ғасырдағы қазақ қоғамындағы жалпы билік дәстүр, қазақ қоғамындағы дипломатиялық қарым-қатынастар, сол кезеңдегі өте ауыр кезеңдегі мынау қазақ қалмақ қатынастары, қазақ-ресей қатынастары жөніндегі осы кітапта еңбекте қолданып отыр. Конференция барысында аймақ басшысы Ерлан Қошанов биылғы жыл қазақ жұртшылығы үшін ерекше болғандығын атап өтті. Себебі биыл еліміз елбасымыздың болашаққа бағдар бағдарламалық мақаласынан кейін жаһандану заманында қоғамдық сананы жаңарту бағытына бет алғанын айтады. Бұл жолда ең бастысы ғұламаларды зерттеп білу арқылы рухани баю санамыздың жаңғыруының жолы.
осы залда отырған әрқайсымыздан қазбек би кім десе, әр түрлі қырынан ол ашаламыз. Өйткені әркімнің өз қазбек биі бар. Шынымен де ұл бабамыздың масштабы өте үлкен, сан қырлы. Ашығын айтайықшы, би институтын, қазбек бидің бейнесін зерттеуде біз ғасырларға бергісіз уақытты жоғалтып алдық. Өйткені елбасы айтқандай, өткен ғасырларда ұлттық дамудың көнеден жалғасып келе жатқан өзімізге ғана тән жолы бір жола күйретілді. Қазбек биді зерттеу түгілі тек шапанын айту үшін 100 жылдан астам уақыт керек болды. Қазақ жұртшылығына сөз шебер ретінде танылған қаздауысты Қазбек би шетелдік ғалымдар үшін де танымал көрінеді. Оның еңбектері бүкіл әлем үшін құнды дейді ғалымдар. Осылай пікір білдіргендердің бірі Омбы қаласынан келген Юрий Соркин. Қазбек би жайында деректер өте көп. Сол деректердің ішінде шынайылығы мен аңызын анықтайтын тарихшылар әрине әлі де көптеген жұмыстар жүргізу керек. Кітаптар жарыққа шығып жатыр. Әр кітапты шығару үшін үлкен жұмыс атқарылды. Осы тұлғаның мерейтойы қарсаңында үлкен шаралар жүргізілгендігі қуантады. Қазбек би дау туындаған кездері қарақылды қақ жарып тиімді шешімін тапқан дана бабамыздың соңынан ұшан теңіз мұра қалды. Мерейтой қарсаңында Қарағанды облысында бір қатар шаралар ұйымдастырылған болатын. Тарихи тұлғаның тойлау шараларының соңы жақын арада көпшілікке жол тартқан деректі фильммен қорытындыланбақ. Бұл туындының тұсаукесері Астана қаласында өтеді деп жоспарлануда. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қаздауысты Қазбек бидің 150 жылдығына орай осыдан бір ай бұрын би бабамыздың шапаны облыстық мұражайға келінген болатын. Бірер күннен соң көне жәдігер Астана қаласындағы ұлттық музейге қайтарылатын болады. Сол себепті қала тұрғындары мен қонақтарына тарихи тұлға қатысты осы және өзге де жәдігерлерді көру мүмкіндігін жібермеу үшін көрме жұмысы демалысы жалғасуда. Облыстық тарихи өлкетану мұражайының төрінен орын алған көне жәдігерді Қазбек бидің ұрпақтары 2008 жылға дейін сақтап, артында шапанды президент мәдениет орталығына табыстаған екен. Ұлы тұлғаның ұрпақтарының айтуынша 300 жылдық тарихы бар шапан атадан балаға мұра ретінде беріліп отырған. Патшалық дәуірмен кеңес үкіметі кезінде жер астында сақталған асыл мұраны қайта қалпына келтіру үшін 2 жыл уақыт кеткені көрінеді. Қаздауысты Қазбек бидің ұрпағы Қазбек Қаскенов көненің көзін дәріптеу бүгінгі ұрпаққа таныту азаматтық парыз екендігін айтады. Біз кімдің кем емес. Ғұнсақ, Сармат тайпаларынан бастап, Әл-Фараби, Абай сынды ғұламаларымыздың қатарында Қазбек би де бар. Ол тек қоғам қайраткері ғана емес, ұлт жанашыры болды. 14 жасында өзінің шешендік өнерімен хандарды таңғалдырған болатын. Айта берсең, бұл тұлғаның еңбектері өте көп. Осындай бабамыздың кім болғанын әрбіріміз білу керекпіз. Аталмыш көрмеге ғалымдар, қоғам белсенділері мен түрлі мекеме басшылары қатысты. Мұндай шара арқылы ұйымдастырушылар тарихи тұлғаларға тағзым етіп, өскелең ұрпақ арасында болашақ би шешендерді тәрбиелеуге көмектеседі дейді. Қарағанды тарихи өлкетану мұражайының директоры Ержан Нұрмағанбетов ұлы тұлғаның еңбегімен жастарды таныстыруды парыз деп санайтынын айтып кетті. Конференцияға келген құрметті қонақтарды осы Қарағанды облысының жалпы Сарыарқаны тарихымен таныстыру. Ол бір мәселе болса, екіншісі мен ұлы Қазбек бабамыздың тойы болғандықтан осы облыстық мұражайда 21 қыркүйектен бастап шапаны көрсетіліп тұр. Тек қана Қазбек бидің шапаны ең белді экспонат болып тұрған осы жерде. Бұдан басқа сенде алтын адамымыз бар, қазақтың енді тарихына қатысты жәдігерлер бар 30-дан астам. Оның бар көрсетілген. Бірақ ең басты жәдігер бұл жерде үлкен қонақтарға көрсетілетін бұл бабамыздың шапаны. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі мен Қарағанды облысының мәдениет басқармасының мұрындық болуымен ұйымдастырылған көрме соңына жетіп қалды. Бір ай бойы қала жұртшылығы көне жәдігерді тегін тамашалады. Ендігі Қазбек бидің шапаны Астана қаласындағы ұлттық музейге қайтарылады. Аяжан Ералқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жылу маусымы кесте бойынша атқарылуда. Жылу орталықтары қалыпты жұмыс істеп тұр. Алайда Теміртаудағы нөмір 2 жылу электр орталығының қызметі шенеуніктерді алаңдатып отыр. Бұл мәселелер облыс әкімдігіндегі аппарат жиында талқыланды.
Аймағымыздағы барлық жылу орталықтарында отын қор жеткілікті. Жалпы жылу стансаларында 33 қазандық, 29 турбина бар. Ал 12 жылыту қазандығы мен 2 турбина қосымша сақталған. Теміртаудағы 2-ші жылу электр орталығы үнемі қадағалануда. Кезекті аппарат жиында бұл мәліметтерді облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа мәлімдеді. Мұнда айта кету керек, Теміртаудағы жылыту қазандығын жөндегенде біраз кемшіліктер болған. Дегенмен ол жақында жөнделгенімен тоқтайтын кездері болады. Қосымша жылыту қазандықтар қосылғанша, қазіргі жұмыс атқарып тұрған қазандықтар халыққа жылу беруге жарайды. Сонымен қатар облыс басшылығы өңірдегі көмір жетіспеу мәселесінде бақылауда ұстап отыр. Бүгінде қатты отынның бағасы да көтеріліп кеткен. Қара алтынның шуына байланысты үкіметтің өзі бірнеше рет назар аударған. Сонымен қатар жиында халыққа жер учаскелерін үлестіру және тұрғын үй құрылыстарын жүргізу шаралары да қарастырылды. Күнге ықшам ауданда желтоқсан айында тұрғындарға 200-ге тарта жер телімдері берілмек. Облыс әкімі өңірде үй салуға жер учаскелерінің аз бөлінетіні қынжылысын да жасырған жоқ. Бұл сұраққа қала әкімі жауап берді. Кроме того, мы определили 260 участков, которые на трех площадках программы «Мужи». И первых 100 участков мы уже подвели, то есть мы на них уже объявили, выбрали тип. Конкурс по госзакупкам, там были привязки, это уже на «Мужи-1», где все есть. То есть там электричество, есть там вода и есть там канализация. Қаламызда бар жоғы 5700-ден астам жер телімі үй салуға беріледі. Ал кезекте 11000-нан астам адам тұр. Жер учаскелері Қарағандыда 2007 жылдан бері беріле бастаған. Содан бері салынған үйлердің көбісіне әлі күнге инфрақұрылым жасалмаған. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда мемлекеттік қызметшілердің кәсіби білімі мен біліктілік деңгейін арттыру мақсатында ұйымдастырылған семинар-тренинг 3 күнге жалғаспақ. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасын өңірлерде жүзеге асыру мақсатында Қазақстан халқы ассамблеясының қолдауымен ұйымдастырылды. Шара барысында латын әліпбиіне көшу, сакралды Қазақстан жобалары сияқты заманауи мәселелер қарастырылды. Семинарда тілдерді дамытудың республикалық үйлестіру әдістемелік орталығының директоры Ербол Тілешев латын графикасына көшу үрдісін түсіндіріп берді. Ғалымның пікірінше, латын әліпбиі көп кешікпей енгізілуі мүмкін. Болашақ әліпбиден қазақ тіліндегі дыбыстарға тән болу және қолданысқа тиімділігі ескеріледі. Әзірге тек қазақ мектептерінде ғана оқытылады. Сондай-ақ әлемнің дамыған елдерінде ғылым білім латын графикасының негізінде жазылған. Сондықтан бұрынғы қазақ тілін білмейтін шенеуніктердің жаңа алфавитті үйренуге ықыластары жоғары екен. Қазақ тілін үйренуге әліпбидің тартылымдығы артылады. Мен орыс ағайындардың өзіне естідім. Бірнеше орыс кеше Петроға барып келдім, сонда басқатын қасы айтты. Бұрын кириллицамен оқып, біз кириллицамен оның қадірін білмей жүрдік. Ертең маған латын болса, маған тартылым болады. Мен қайта оқығым келеді. Латынша білгім келеді. Ондай да пікірлер бар. Үш күндік семинар тренинг қоғамдық сананы жаңғырту аймақтық контекст тақырыбында өткізіледі. Онда елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы мен ассамблеяның 25-ші сессиясында қарастырылған мәселелер талқыланбақ. Шара аясында аймағымыздың әр жерінен жиналған шенеуніктер мемлекеттік бағдарламаларды талқылап, ол жобаларды өз өлкесінде жүзеге асырмақ. Латын графикасы болсын, сакральды графия боларны барлығы да бүгінгі күні жаңадан енгізіліп жатқан, былай айтқанда ұғым, осы жаңадан енгізіліп жатқан бағдарлама, оны ол жерде бізге түсіндіру арқылы біз жергілікті жерде халыққа оны таратамыз, дұрыс түсіндірілуін қамтамасыз етеміз. Сондықтан да бұл өте қажетті дейміз, өйткені әуелі білімнен кейін осы білімді білікті азаматтар ғана осы жұмысты ары қарай сауатты жүргізуге өз үлесін қосады. Осынау тренингке ассамблея хатшылығын қызметкерлері, отандық ғалымдар, латын әліпбиі мен сакральды Қазақстан бағдарламасын жүзеге асырушы мамандар дәріс береді. Жиынға өңірдегі ассамблея мен қоғамдық келісім қызметкерлері және мемлекеттік қызметтегі сала мамандары қатысты. Жаңабек Нарыф, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда қазыдауысты Қазыбек би бабамыздың 350 жылдық мерейтойына арналған облыс әкімінің жүлдесі үшін жайдарман ойын өтті. Жастардың бар жанарын жаулаған көңілділер мен тапқырлар сайысына биылғы жылы республикамызға танымал командалар да қатысты. Сөз атасы бірлік тақырыбындағы сайыс қандай деңгейде өткені және облыс әкімінің кубогымен 350 мың теңгеге қай команданың ие болғаны жайлы арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы баяндайды.
Облыс әкімінің жүлдесіне арналған жайдарман ойындары аймағымызда дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Өткен жылғы сайыстарға қарағанда биылғы жайдарманның ерекшелігі бұл ойында әкім кубогынан бөлек тағы 4 жүлделі орын тағайындалған. Сондай-ақ бұл жолы республикалық арнайы жобаны жүргізуге Есен Елеукеннің өзі келген болатын. Арқа жеріне ат басын тіреген Қазақстан КВН одағының президенті өз сөзінде басқа аймақтарға қарағанда облысымыздағы осындай жайдарман ойындарын ұйымдастыру жағдайы кенже қалып бара жатқандығын айтады. Қарағанды облысы республикалық арнайы жобалар көп өткізбей жүр. Бұрын ең бірші осы қазақша көмен жедерман басталғанда біраз жақсы жобалар бар еді. Кішкене тоқтап тұр. Енді бұл жерде бізде осы әкімдікте отырған ағаларымызға осындай өтініш білдірейік. Себебі қазіргі таңда жедерман бұл жастардың нағыз шығармашыл жастардың ортасы болып табылады. Көптеген елдерде, көптеген аймақтарда облыс әкімі, қала әкімі арнайы жобалар көпте өтіп жатыр. Қарағандыда шығармашыл, нағыз талантты жастар көп. Сондықтан да ерте ме кеш пе мұндай жобалар өтетіні анық. Қарағанды облысының әкімінің жүлдесіне биыл 8 команда атсалысып жатыр. Солардың бірі өткен жылғы әкім кубогының иегерлері Қарқаралы құрамасы. Жалпы жігіттер, бүгінгі дайындықтарың қалай, көңіл күйлерің қалай? Көңіл күй тамаша, керемет, ерекше. Дайындық. Ойдағылай. Биыл әкім кубогын алатын ойларың бар ма өткен жылы чемпиондар ретінде? Бұйыртса, мақсатымыз бар аламыз деген. Жас командаға деген қандай айтарларың бар? Сәттілік барлығына. Осы сайысқа тек облысымызға танымал командалардан басқа республикамызға белгілі Тұран Астана және Батыс өңірден келген Жаңа Өзен командасы да қатысты. Өз өнерлерін дүйім жұртқа паш еткен қонақ команданы сахна сыртында күтіп алып, әсерлерімен бөлістік. Міне бүгін арқа сахнасында өз өнерлерін елордалық команда Тұран Астана көрсетіп, мінекей сахнадан түсіп келе жатыр, ендеше қарсы алайық. Жалпы жігіттер, бүгінгі ойын қалай болды? Көрермен сіздерді қалай қарсы алды? Өте тамаша, қарағандылық көрермендерге біз алғысымыз шексіз, өте тамаша ойын болды. Біз енді қазір реттілік бойынша 8-ші шықтық. 8-ші шықсақ та халық ешқашан ұйықтамаған. Әдемі тамаша. Рахмет Қарағанды, өте тамаша ойын болды. Жігіттер, сіздерге алдағы уақытта сәттілік, тек алға. Жалпы ойынға келетін болсақ, жайдарманшылар тарих туралы да, сонымен қатар қазіргі таңдағы өмірдегі және саясаттағы өзекті тақырыптарды көрерменге әзіл арқылы жеткізді. Әсіресе махаббат пен спорт тақырыбындағы қалжыңдарды жастар жағы ерекше қабылдап жатты. Сіздердің жерлестеріңіз қазақ халқының батыры Геннадий Головкин ешқандай бойында ұйықтамаған. Сонымен Геннадий Головкинді ұйықтатып отқан апасы. Гена, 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 тай, ұйықтай қойшы Гена, тай. Гена, Гена, ұйықтай, тай. Ұйықтамаймын, әже. Ұйықтамаймын, әже. Ұйықтамаймын, мен Америкада ешкім ұйықтамаған, әже. Екі сағатқа созылған сайыстың нәтижесі бойынша шет ауданының құрамасы бас жүлдемен 350 000 теңге қаржылай сыйлыққа ие болды. Ал Тұран Астана командасының мүшесі осы сайыстағы үздік ойыншы атанып 50 000 теңге иеленді. Және Төле би атындағы 100 000 теңгелік жүлдеге де қол жеткізді. Қазбек би мен Әйтеке би атындағы жүлделерге Қарағанды экономикалық университетінің командасы мен Батыс Қазақстаннан келген Жаңа Өзен құрамасы ие болды. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық банк номиналы 500 теңгелік Ыбырай Алтынсарин күміс монетасын айналымға шығарды. Ескерткіш ақша Қазақстанның бейнелеу өнері сериясын жалғастырады. Проф сапалы монетаның таралымы 3000 дана. Жыл сайын Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің теңге сарайы отандық және шетелдік нумизматтарды жаңа ескерткіш монеталармен қуантуда. Осы жолы көрнекті ағартушы Ыбырай Алтынсаринға арналған мозаикалық панно сатылымға шықты. Аталмыш жоба жетекшісі суретші монументалист Владимир Твердохлебов. Монеталар 925 сынамды күмістен жасалған және пішіні тікбұрышты болып келеді. Сондай-ақ банк қызметкері проф сапалы монеталар коллекциялық құны бойынша сату арналғанын атап өтті. Монетаның төменгі жағында 500 теңге деген жазу монетаның номиналын білдіреді. Және де сол жақ бөлігінде 2017 деген монетаның соғылған жылын білдіреді. Монеталар 925 сынамды болып келеді. Күмістен жасалған массасы 31,1. Бұр монетаның
Пішіні тік бұрышты 35-45 мм болып келеді. Дайындау сапасы пруф. Ең көп таралымы 3000 дана. Айта кету керек, номиналы 500 теңгелік ескерткіш монеталар банк шоттарына есептеу және аударым жасау үшін қабылданады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының барлық банктерінде шектеусіз ұсақталып, айырбасталады. Ыбырай Алтынсарин күміс ескерткішін ұлттық банкінің барлық филиалдарынан сондай-ақ ұлттық банк сайтының интернет дүкені арқылы 14300 теңгеге сатып алуға болады. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда латын әліпбиіне көшу мәселесі туралы пікірталастар белсенді түрде жалғасуда. Бұл жолы Бектұров кітапханасында ұйымдастырылған кезекті шараға тіл мамандары студенттермен қатар Қарағанды облыстық сотының судьялары да қатысты. Кітапханада ұйымдастырылған жиында облыстық сот судьясы Марат Ақторғайлы колледж студенттерімен қызықты деректермен бөлісті. Заң қызметкері қазақтың ұлы ғалымы Шоқан Уәлихановтың 1864 жылы жазып қалдырған сот реформасы туралы жазбасын тілге тиек етті. Марат Азбанбаев қазақтардың латын әліпбиіне көшудің өзіндік тарихы бар екендігін айтады. Шоқан Уәлиханов 1864 жылы соттар туралы жазбасында жазған. Біз дейді, европалық, жалпы әлемдік, адамзаттық оқуға ұмтылуымыз керек. Сондықтан да әрбір халық осыған қол жеткізу керек дейді. Сол мақсатта кездескен кедергілерді еңсеріп отыру керек дейді. Оқысы және біздің қазақ эпостары туралы қазақ әдебиеті өте бай, өте көркем, және де ол шығыстан көрі үнді-герман эпостарына тақау деп атаған. Шоқан Уәлихановтың еңбегімен таныса отырып, қазақ тілінің байырғы заманнан бері әлемдік әдебиетпен тығыз байланыста екенін байқауға болады. Студенттермен кездесу барысында кеш қонағы жастарға латын әліпбиіне көшуіміздің мақсатын түсіндіріп берді. Жаңа графика дегеніміз біз әлемдік байырғы заманғы өркениетке оралу деп саналады. Осы жолда әрине жаңа графика бізге мүмкіншілік беретіні біз өзіміздің білімімізді, өзіміздің қандай ұлт екенімізді, қандай халық екенімізді, қандай нәтижеге жетістіктер жеткен екенімізді осының латын ғарпы басқа халықтарға танытамыз. Себебі ғылымда бүкір әртүрлі Қытай тілінде болсын, араб тілінде болсын, Япония тілінде болсын, ғылыми түсініктердің, ұғымдардың бәрі латын транскрипциясы арқылы қосымша беріледі. Яғни бір-бірін ғалымдар түсінеді. Жалпы латын әліпбиі түркі мемлекеттерін жақындастырып, тілші барлығынан жоғалған дүниелерімізді қайтаруға мүмкіндік туғызады. Сондай-ақ шет тілін меңгеруге де оңай болады, дейді мамандар. Жиын барысында колледж студенті Жібек Хафсил де латын әліпбиіне қатысты өз ой-пікірін білдірді. Әрине, латынға көшу бұл алдағы мемлекеттердің, яғни дамыған елдермен бірдей тең дәрежеде болуға және ағылшын тілін жетік меңгеру және интернет желісінде жетік білуге қатысады деген ойдамын. Мен латын әліпбиін қолдаймын. Бектұров атындағы Қарағанды облыстық жасөспірімдер кітапханасында латын әліпбиіне қатысты шаралар жиі болып тұрады. Осындай жиындар арқылы біз латын әліпбиін қолдайтынымызды білдіргіміз келеді, дейді аталмыш мекеменің директоры. Кітапхана қоры тарихи әдебиеттерге бай. Мұнда тіпті латын әліпбиінде жазылған үш құнды кітап та бар екен. Елбасымыз айтқандай, латын әрпі ол қоғам талабы, бәсекеге қабілеттілік және қоғамдағы қажеттілік болып саналады. Бүгінгі күні біздің кітапханамызда қаншама осы латын графикасына көшу жайында өте ауқымды көп іс-шаралар өткізіліп жатыр. Соның бірі бүгінгі латын әрпіне көшу қоғам талабы атты іс-шара. Айта кету керек, қазақ тілін реформалау тарихи алғы шарттармен байланысты. Оның басты мақсаты Қазақстанның жаһандық бәсекеге қабілеттілігін арттыру болып табылады. Сондай-ақ латын графикасына көшу қазақ тілін жаңғыртып, ғасырлар бойы жиналған барлық құнды байлығымызды ашуға мүмкіндік береді. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.